Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбекқызы. Түркияның Ыстамбұл қаласында орын алған жарылыстардан соң біздің елімізде сақтық шарасын мықтай түсуі керек. Бүгін парламент сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанды құқық қорғау органдары терроризмге қарсы қауіпсіздік шараларын толық қамтыған деп сендірді журналистерге берген сұхбатында. Қазақстан 2016 жылғы 28 маусымда Ыстамбұл қаласында болған террористік актіні қатаң айыптайды. Сыртқы істер министрлігі таратқан мәлімдемеге сәйкес Қазақстан Түркия үкіметіне және бауырлас халыққа осы зұлымдық әрекет құрбандарының туыстары мен жақындарына қайғырып көңіл айтады. Қазақстан терроризмнің кез келген көрінісіне қарсы ымырасыз күресті өзінің толық қолдайтынын растай отырып, терроризмге қарсы кең ауқымды халықаралық коалиция құру арқылы осы бағыттағы халықаралық әрекеттерді үлестіру барынша нығайтуға шақырады делінген мәлімдемеде. Еске сала кетейік, Ататүрік халықаралық әуежайындағы автотұрақта шыға берісінде және кіре берісінде үш бірдей жарылыс болған еді. Оқиға Астана уақытымен сағат 01:00-де болды. Соңғы мәліметтер бойынша терактіден 36 адам қаза тапты, шамамен 60 адам ауруханаға жеткізілген. Ал Ыстамбұл әуежайында жарылыс болған уақытта қазақстандық азаматтар да сол жерде болған. Ыстамбұлдан Болгарияға 26 қазақстандық ұшып кетуі керек болатын. Құдай сақтап, олар зардап шекпеген. Терактіден соң біздің консулдар зардап шеккендердің арасында қазақстандықтардың бар жоғын анықтау үшін Ыстамбұлдың барлық емдеу мекемелеріне барып қайтты. Сонымен қатар олар жергілікті биліктегілермен, полицейлермен байланыста болды. Алдын ала мәлімет бойынша зардап шеккендердің арасында қазақстандықтар жоқ, жұмыстар жалғасып жатыр. Құқық қорғау органдар терроризмге қарсы іс-әрекет қолдану үшін дайын деп айтуға болады. Күмәнсіз жақында Қазақстанның қауіпсіздік кеңесінің отырысы болды. Арнайы осы мәселе бойынша талқыладық. Елбасы тиісті мекемелерге тапсырмалар берді. Сондықтан біздің ішімізде Қазақстанның ішінде ахуалды тұрақты деп айтуға болады. Теректі ауданы Ұзынкөл ауылының тұрғындары тағы да жарыққа жармай отыр. Тұрғындардың жанайқайын айналған жергілікті трансформатор мен электр желілері бүгінде апатты жағдайда. Соның салдарынан тұрақсыз берілетін тоқтан 20-дан астам үйлердің тұрмыстық техникасы бөлініп, көбі жарамсыз болып қалған. Тақырыпты Қуанар Мұсығалиева тарқатады. Ұзынкөл ауылында аздаған жел соқса болды, электр желісін зақымдап, салдарынан тұрмыстық техника түгелдей күйіп кететін көрінеді. Электр қуаты шамадан тыс артып кеткендіктен қымбат қондырғылары жарамсыз болып қалған тұрғындар енді келтірілген зиянды кімнен көрерін білмейді ал. Жұртшылық жергілікті биліктің үйіп төккен уәделеріне әбден тойған. Іске аспай қалған техниканың өтеуін сұрамайды, тек жөндеуге көмектесіп, ауылдағы электр жүйесін қалыпқа келтірсе екен дегенді алға тартады. Екі телевизор жанып кетті, екі жылда. Былтыр да болды. Сол жағы жасшеті қойған жоқсындар дейді, осындай светтің кесірінен. Светтің кесірінен бірем. Ескі проводтар дейді, маналар тартылмаған мұны көріп тұрсығы қанша жылғы проводтар. Түйткілдің түйіні электр болғандықтан ауылдың электрші маманына жүгінген едік. Ол да трансформаторлар мен электр сымдарының сонау кеңес заманы қалдықтар екендігін жасырмай айтты. Салбырап тұрған сымдар аздаған жел соқса болды тойықталып, нәтижесінде ауылда жарық өшеді екен. Маусымның 16-сы күні электр қуаты шамадан тыс артып кетіп, жүйеде ақаулар пайда болған. Ауылда 10 жылдан бері жөнін түзу электр жұмыстары жүрмеген. Көріп тұрсыздар ғой, барлық сымдар салбырап майысып тұр. Барлығын жаңасына ауыстыру қажет. Кейін Теректі аудандық электр желілері басшысымен телефон арқылы байланысқа шығудың сәті түсті. Ол болса табиғи жағдаяттардан ешкім сақтандырылмағандығын айтып, ал тұрғындарға бұл жағдайдың алғашқы рет орын алмағандығын ескерте отырып, электр жүйесін бір қалыпты сақтайтын құрылғыны алуға кеңес берді. Табиғи апат салдарынан болған ауытқулардан сақтандыру үшін құрылғы әр үйде болуы қажет. Біздің шартымызда анық жазылған. Құрылғылар жоқ болған жағдайда аудандық электр желілер мекемесі жауапкершілікке алмайды. Материалдық шығынды өте мүмкін болмай отыр. Алайда тұрғындарды алаңдататын бұл емес, көпшілік бастысы алдағы уақытта тұрмыстық техника істен шықпаса деп тілейді. Ал бұл үшін сақтандыру құрылғыларын сатып алу қажеттігіне еріксіз келіседі. Айта кетелік, қаладан небәрі 45 шақырым қашықтықта орналасқан Ұзынкөл ауылында ұялы байланыста көп жағдайда айырылып қалатын көрінеді. Қуанар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жумашев, ТДК 42, телеарнасы.
Қала тұрғындары өңірде менингит ауруы тарай бастады деп дабыл қағуда. Осы орайда облысы денсаулық сақтау басқармасы өкілдері шаһар тұрғындарын аурудың алдын алу шараларын ескертеді. Бұл өте қатерлі ми ауруы. Аталмыш ауру құрығына көбіне балалар ілігеді екен. Ми құрт адамдар тығыз орналасқан жерде ауаның ластануынан, тазалықтың сақтамауынан, ауру тарататын ұшақтардың жақын болуынан пайда болады. Ал қоғамдық тамақтану орындары, мұнша, жүзу бассейндері мен су қоймалары, көлшіктер аурудың нағыз ошағы. Сондықтан суға түсу кезінде суды ішке жұтпай, жеміс-жидектерді мұқият жуғаның жөн. Дәрігерлер оның ауа мен судан, тағамнан, тіпті адамнан адамға жұғатынын айтады. Осындай сан соқтырар дертке ұшырамасы үшін қарапайым жеке бас гигиенасын сақтағаның жөн. Айта кетелік, менингит белгілерімен өңірде 13 жағдай тіркеліп, оның үшеуі расталып отыр. Негізгі аурудың клиникасы балаларда дене қызуы көтерілуі мүмкін, сонымен бірге жаңа әлсіздік болуы мүмкін, басы ауруы мүмкін, дене қызуы 38-40 градусқа дейін көтеріледі. Және бір жаңа көңіл аударарлық нәрсе ол тамағында қызару, ісіну, жаңа вирусты жұқпалы аурулар сияқты, сонымен бірге жаңа герпес тәрізді, жаңа ұшық тәрізді жаңа ұшықтар болуы мүмкін тамақта. Бүгін Орал қаласында абаттандыру ережесін бұзушыларға қарсы рейд болып өтті. Тұрғыны коммуналдық шаруашылығы жолаушы көлігі және автокөлік жолдары бөлімі мен жергілікті полиция қызметкерлері ұйымдастырған шара барысында бірнеше мекенжай тексерілді. Рейд кезінде тұрмыстық қалдықтарының аса көп мөлшерде көше бойына заңсыз төгілу фактілері анықталып, бірнеше тұлғаға ескерту жасалды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Жазғы мезгілде құрылыс жұмыстарының қарқынды жүруінен бе әйтеуір осындай қала көркіне нұқсан келтіретін заң бұзушылықтар арта түсетін көрінеді. Білместік салдарынан ереже бұзылса, полиция қызметкерлері түсіністік танытып ескертумен шектеледі. Бұл Евразия 8 мекен жайындағы құрылыс нысанының маңы осы жердегі үйдің қасына кірпіш тастар мен топырақтар заңсыз төгіліп тасталған. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің мамандары мұның абаттандыру ережесіне қарама қайшы екендігін ескертіп жатыр. Алда ескертуге құлақ аспаса, одан да қатаң шара қолданылады. Қос қабатты зәулім сарайдың құрылысы әлі аяқтала қоймаған сыңайлы. Осында жүрген жалдамалы жұмысшылар бізді биік туалды қақпадан әрі асырмады. Ал келеді деп күткен қожайындары камераға түсіп қалудан жасқанды ма, ақыры төбе көрсетпеді. Машинаға артылған кетіп атыр еді. Соседке сұрады, бізге топырақ керек. Мына жерге төгіңіз. Бұлар төктілер. Енді кімдер алып кетеді? Тәртіп сақшылары мен қалалық әкімдік мамандары бүгін түске дейін бұл жердегі үйінді тып-типыл болып тазаланатын болсын деген талапты бір күн бұрын жеткізіпті. Егер ол талап орындалмаса, үй иесіне әкімшілік кодекс бойынша айыппұл салынады. Осындай рейдтердің барысында мына осы мекенжай бойынша жол жиегінде топырақ үйіндісі үйілген. Осыған байланысты Қазақстан Республикасының құқық бұзушылықты кодексіне сәйкес 505-ші бабына шара қолданылатын болады. Одан әрі рейд шарасы барысында Орал таза сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмысына салмақ түсірген Елизаров көшесіндегі күл қоқыс контейнері маңына төгілген тағы да бір үйінді көзге түсті. Жеке секторда жөндеу кезінде құрылыс материалдарының ескі жиһаздардың осында тасталуы жауапты кәсіпорынның қолда бар 20-дан астам техникасының жұмысына үлкен күш салатын көрінеді. Осының салдарынан қала бойынша бір мекенжайдан тәулігіне бірнеше мәрте қоқыс шығаруға тура келетін болған. Мысалы айтып кетейік, мысалы кедері мен Фрунзе көшесінде осыған дейін бір мәрте алынса, қазір күніне 3 мәрте алынады. Екі мәрте мен күндіз, кешкісін тағы бір мәрте алынады. Сонымен қатар біздің көшелер бар, бір Фрунзе, Елизарова, Миндалиева, сосын мына екінші жұмысшы ауданында, сосын Гагарина 36, өнім базарында. Гагарин 97 сондай мәселе туындайтын осындай алаңдарымыз бар. Баспаналарына күрделі жөндеу жүргізер кезде ескі заттардан арылғысы келсе азаматтар алдымен тазалықпен айналысушы кәсіпорынмен келісімге отырғаны жөн. Ол үшін арнайы диспетчер бөліміне 21-39-82 телефон арқылы хабар беріп қызметті тұтына алады. Ал керісінше жағдайда әрекеттер үшін жауапқа тартылуы мүмкін. Қаламыздың көркейтендіру, безендіру бабы бойынша ескерту беріліп, сол бап бойынша қандай әкімшілік жауапкершілік бар, бәрі түсіндіріліп жеткізілді. Алайда соның өзінде қала тұрғындарды құқық бұзу жалғастырды. Айыппұл көлемі осы бап бойынша 10605 теңгеден айыппұл салынады бірінші рет.
жеке тұлғаға. Қоғамыз жерде қоқыс лақтырған үшін, ұсақ бұзақылық үшін 10605 теңгеден 21210 теңге және жыл басына екі рет қайталаған жағдайда 5 тәулікке әкімшілік қамау бар. Рейдтік шаралар шахарымызда әр аптаның бейсенбісі күні тұрақты түрде өткізілмек. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравырев, ТДК Қырғайқы, телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.